Ұстазбын. Мектепке келіп жас балғындарымның қуанышқа толы жүзін көру, олардың жарыса жүгіріп, құшақ жаюлары мен үшін үлкен ғанибет. Менің жүрегімдегі мектеп сол балғындардың күлкісіне толы, білім нәрі мен ғылым жаңалығына толы білім ордасы. Менің мектебім арман мен қиялдың, мәдениет пен ізгіліктің ошағы, тәрбие бұлағының қайнар көзі. Менің жүрегімдегі мектеп жас ұрпақтың бастауы болса, мен шәкірт жүрегіне гүл егетін бағбанмын. Менің жүрегімдегі мектеп мені ұстаз ретінде жан-жақты шебер болуға, нәзік психолог, ізденімпаз ғалым, тынымсыз еңбекқор, терең қазыналы білімпаз, рухани бай болуға шыңдап келеді. Менің жүрегімдегі мектеп менің мақтанышым.